Ассалому алейкум, құрметті достар, бүгін мен сіздерге 2019 жылы жарық көрген «Паразиттер» атты фильмнің қысқаша ғана сюжетін айтып беретін боламын. Алдымен арнама тіркеліп, лайк басыңыздар. Кеттік ендеше. Төрт адамнан тұратын отбасы жертөледегі пәтерде күнелтеді. Олардың барлығы жұмыссыз, яғни тұрақты жұмыстары жоқ. Жағдайлары төмен. Бір көршісі Wi-Fi-ға пароль қойып, олар сол байланысқа қосыла алмай қалып, төбені жағалай басқа Wi-Fi-ді іздейді. Әжетхана жақтан бір кафенің Wi-Fi-ын тауып қосылады. Өздері пицца қораптарын жинап өткізеді екен. Содан көшеде дезинфекциялау басталады. Отағасы Ким бізді тегін тазалайды, зиянды жәндіктерді өлтіріп кетеді деп терезені жапқызбайды. Ішке кірген түтіннен қақалып жөтеліп отырады. Осылай олар әр нәрседен өздері үшін пайда іздеп отқанын түсінеміз. Қораптарды өткізіп қабылдаған кісі әр төртінші қорапта ақау таптым, яғни дұрыс жинамағансыздар деп шағым айтып, 10% ақшасын бермеймін деп ескертеді. Терезелері көшеге қарағаннан кейін түрлі мас адамдар солар жаққа кеп құсып дәретке отырады екен. Сол кезде Кивудың Минхёк атты досы кеп әлгі адамды қуып жібереді. Досың батыр екен деп отқанда ол үйлерінен бір қорапты көтеріп кіріп келеді. Үстелге қойып, мынаны атам материалдық әл-ауқатты жақсартады деп беріп жіберді. Содан дос екеуі сыртта отырып әңгімелеседі. Университетте оқитын Минхёк байдың қызына ағылшыннан дәріс өткізіп жүріп, шетелге стажировкаға кетіп жатыр екен. Дая деп қыздың суретін көрсетіп, оны ұнатып қалғанын және өзінің басқа достарына сенбей, саған сенемін, мен келгенше оған қарайлай тұр, менің орныма сабақ бер дейді, мен сені оларға ұсынамын. Сөйтсе Киву ағылшын оқуына түсу үшін 4 рет тапсырғаны және ол тілді жақсы білетіні белгілі болады. Сонымен келісіп, суретті жақсы салатын, фотошопты да шебер білетін әпкесі Ки Джон құжаттарды қолдан жасап береді. Дайындалып, киініп кездесуге шығады. Досы айтқан мекен жайға кеп, Минхёк жіберді деп есікті аштырады. Ішке кірсе, үлкен зәулім үйді көріп, ауласындағы жасыл желектерді байқап, таң қалып қарап қалады. Үй қызметшісі Мун Кван шақырып, ішке кіргізеді. Үйдің іші тап-таза әдемі. Содан Даяның анасымен жолығып, Пак ханым Кивудың білімін тексеру үшін сабаққа қатысып бақылап көрейін дейді. Сабақ беріп отырып, Дая бір тапсырманы дұрыс жаза алмай қобалжып отқандай болады. Соны байқаған Киву, жүрек ешқашан алдамайды деп оның қолынан ұстап, жүрек соғысы қатты, сен емтиханнан сенімді түрде өткеніңді қалаймын деген секілді сөздерді айтып, оны жігерлендіргендей боп, бір жағынан анасының бақылауынан өтеді. Осылай оған Минхёкке төлегенде ақы төлеп, өзінің үй қызметшісі Мункванға оны Кевин деп таныстырады. Осылай Киву Кевинге айналады. Сөйтіп баласының салған суретін көрсетіп, оған көп мұғалімдер суреттен сабақ беріп, шыдамай кетіп қалып жатыр дегенін айтқанда, Киву менде жақсы таныс бар, ол Америкада Иллинойста оқыған Джессика атты қыз деп оны мақтап мадақтап, соны ұсынбақ болады. Мақтағаннан кейін ойланып қалған ханым онымен таныстыруын қалағанын түсінеміз. Сөйтсе ол суретші өзінің әпкесі екен. Оған Джессикасын деп ханымға айтқандарын үйретіп, оны ертіп келеді. Ханыммен таныстырып отқанда, Киву сабағым бар деп оларды қалдырып Даяға көтеріледі. Келіп ештеңе мән бермей, 38-ші сабақты жасаймыз деп түртіп отырады. Даяның көз қарасынан Кивуды ұнатып қалғанын түсінеміз. Қыздың ұнатып қалғанын түсінген жігіт қызға көзі түсе бастағанын білеміз. Сөйтіп Джессиканы баласының бөлмесіне әкеліп, Дасонгпен таныстырады. Мен ата-ананың көзінше сабақ өтпеймін деп анасын шығарып жібереді. Уақыт өте, ханым Пакты шақырып, Дасонгқа бара бер дегенде тыңдамайтын балақай еңкейіп, тыныш қана кетіп қалады. Ханымға баласының салған суретін көрсетіп, сізге арт терапияны оқығанмын деп айтып едім ғой деп, мына оң жақ төменгі бұрыш шизофрения аймағы аталады. Ол өзгеше өрнек салды. Бұл жерде психикалық ауытқулардың белгілері пайда болады деп, Дасонгтың психикалық ауытқуы болуы мүмкін дегенде жеткізеді. Анасы жылап уайымдайды. Сөйтіп қорыққан анасын алдап, аптасына 4 рет сабақ өтіп, оның жағдайын жақсартамын, төлемақы жоғары болады деп көндіріп алады. Сол уақытта ханымның жолдасы Пак мырза шопырмен жұмыстан оралып, оларды таныстырып, шопырына ұстазды апарып тастаңыз дейді. Содан қызға шопыр, мүмкін үйіңізге дейін апарып тастайын деп қырындағандай отырады. Киджон, метродан тастап кетіңіз, жігітіммен кездесуім керек деп алдап, ойына бір арам нәрсе келеді. Шопыр қарамай отқанда өзінің іш киімін шешіп тастап кетеді. Кейін басқа көлікте отырып, оның іш киімін байқап, оны әйеліне көрсетіп, шопыры көлікте мұғалімен жатып шықты деп ойлайды. Бір жағынан көлікте болған кезде шаш, сырға секілді кез келген майда заттарды ұмытып кетуге болады, тек қалай өз іш киімін ұмытады деп шопыр қызға есірткі қабылдатқызды деп ойлайды. Шопырын жұмыстан шығаруға бел буады. Киджон менің әкемнің ағасына жақсы шопыр болатын, бала кезден білемін деп оны мақтап, өз әкесін ұсынып тұрғанын түсінеміз. Онымен таныстыр дейді. Осылай бай отбасын алдап, олардың сеніміне кіріп, жұмыссыз жүрген Киджондар бір
бір-бірін жаймен жұмысқа тартып жатады. Өмірі қымбат көлікке отырып көрмеген әкесін автосалонға әкеліп, өтірік көлік қарап жүргенде көлік ішін зерттеп батырмаларды қарап алады. Кейін бастығының алғашқы айдауында екеуі әңгіме дүкен құрады. Осы жерде кем 30 жыл көлік айдағанмын деген сынды өтірік оқиғаларын айтып, бастықтың көңілінен шығуға тырысып отырады. Содан Киджонның көзі үй қызметшісіне түседі. Оны шығару үшін ақылдасып отырып, қызметші туралы ақпараттарды біліп, дая арқылы үй қызметшісінің шабдалыға аллергиясы барын біліп алады. Әсіресе шабдалының бетіндегі түктерге қатты әсер етеді деп, бәрі бір-бір шабдалыдан алып бетіндегі түкті қырып, әдейі Мунгванның үстіне шашып кетеді. Содан ол жөтеліп қақалады. Ауруханада шабдалына тиіспедім деп түсінбей біреумен сөйлесіп отқанда киім әдейі жанына кеп отырып оны суретке түсіріп алады. Кейін ханымға мынау қызметші емес пе деп көрсетіп, ауруханаға жылдық тексерілуге келгенмін, әйеліме селфи жіберейін деп едім, артымда сол отыр екен, әңгімесін еріксіз тыңдап құрбысына туберкулезмін деп айтты деп әйелді қорқыта бастайды. Осылай өтірікті соғып, туберкулез боп балаларыңызға тамақ дайындап жүр деп оның құлағына сіңдіріп уайымдатқызады. Барынша оны қызметтен қуатындай жағдайды ұйымдастырып, дайындаған жоспарларына сәйкес қимылдап жүреді. Сөйтіп қызына 3 минутта боламыз деп хабарлама жіберіп, ол шабдалыны алып қызметшінің басына білдірмей шаңын түсіріп кетеді. Ханымдар үйіне келгенде қызметші тұншығатындай жөтеліп жатады. Зорға қимылдап майлықты қоқысқа тастайды. Кейін ким білдірмей қағазға пиццаның соусын тамызып, қан жөтелді дегендей көрсетіп әйелді қорқытады. Ханым кимді оңаша шақырып ап, күйеуіне жағдайды айтпауын сұрайды. Сонда ким, мен оны аңдыды деп ойламаңыз, тек сақтықта және балаларыңызды ойладым деп беті былқ етпей сендіріп айтып отырады. Содан көп жылдар бойы жұмыс істеген қызметшісін шусыз, ұрсыз жұмыстан шығарады. Ол да бір түрлі боп не болды дегенде түсінбей келе жатады. Ким бастығымен келе жатып, әйелім үй шаруасына тамақ дайындауға онша еместігін жеткізгенде, ким оған тәжірибелі үй қызметшілер мен өзі сияқты жұмысшыларды ұсынатын клубтың визиткасын беріп, сол жерге хабарласып көріңіздер деп телефонды береді. Содан әйелі телефон шалғанда тұтқаны Киджон алып, клубтың мүшесі емессіз ба? Онда маңызды құжаттарды жіберуін айтып, клубты күйеуінің тапқанына сенген аңғал әйелі жақсы деп жазып алады. Содан анасы Чунсу қызметші болып жұмысқа орналасады. Барлығы бір-бірін танымайтындай жұмыстарын істеп жүреді. Содан Дасонгтың әкесі оған ойыншықтар әкеледі. Қуанған бала төменге түсіп қораптарға қарап отырып, бір иісті сезіп киімнің үстін иіскеп, кейін Чунның үстін иіскеді. Ата-анасы түсінбей тұрғанда, олардың үстерінен бірде иіс шығып тұр, Джессиканың үстінен де сондай иіс шығады деп бірдеңе сезгендей болады. Сөйтіп бәріміз әртүрлі порошоктармен жуамыз ба деп ақылдасып отқанда, Киджон бұл жертөледен, себебі оның иісі сіңіп қалған, көшкеннен кейін иіс жоғалады дейді. Дасонгтың туған күніне орай барлығы жиналып, серуендеуге дайындалып, яғни қонуға баратын боп жиналады. Көліктеріне отырып жолға шығады. Ешкім жоқта ол ұйықтап, ким де қасында жатады. Киву аулада кітап оқыса, Киджон ванна қабылдап, өмірлерінде істеп көрмеген нәрселерін жасап жатады. Барлығы көңіл көтеріп, үстел басында ішімдік ішіп отырады. Осы жерде Киву мен Дая екеуі бір-бірін ұнататынын және Дая оқуға түскенде қолын сұраймын деп ішкі сырын айтып қалады. Бәрі ойдағыдай жүріп жатқанда түнделетіп үйдің қоңырауын біреу басады. Кім ол деп таң қалып қараса, бұрынғы қызметші Мунгван екен. Мені тез шығарып жібергені сонша мен жертөледе бірдеңе ұмытып кетіппін деп кіріп шығуын сұрайды. Амал жоқ, оны кіргізеді. Жертөлеге түсіп жоқ болып кеткеннен кейін тығылып тұрған Киджондар анасына барып кел деп белгі береді. Жертөлеге түссе Мунгван қабырғаға шығып алып шкафты жылжыта алмай жатыр екен. Шкаф астындағы грильге арналған темір торды алып тастағанда шкаф жылжып кетеді. Ал кивулар ақырын сырттарынан бақылайды. Шкаф артындағы есікті ашып, одан да төмен түсетін баспалдақпен қымбаттым деп асығып кіріп кетеді. Түсінбеген Чун артынан қалмай келеді. Біраз жүріп кеп қараса, әйел бір жігітке сусын беріп, қанша күннен бері отырсың деп ішін уқалап жатады. Таң қалған Чун айналасына көз салып қарайды. Шкаф астында грильге арналған тор болды деп айтқанда жігіт, сол үшін екен ғой мен ішінен ашылмағаным дейді. Не боп жатыр деген әйелге, біз әріптеспіз ғой Чун деп атын айтып таң қалдырады. Сөйтсе ол Дасонгпен әлі күнге дейін сөйлесіп, атын содан біліпті. Мына жақта Киджондар да жетіп кеп білдірмей тыңдап тұрады. Сырттағы камераның сымын қиып келгенін, яғни ешкім келгенімді білмейді деп өз атын атап, ал мынау менің күйеуім деп таныстырып таңдандырады. Ол бұл жерде 4 жылдан асық уақыт тұрып келгенін білеміз. Үйдің бұрынғы иесі атақты архитектор Нангун мырза Парижге кеткенде күйеуімді кіргізіп алдым. Ал Нангун келесі үйдің иелері, яғни пактарға, бұл бункерден үй алғаннан оларға бункер жайлы тіс жармапты. Ол туралы тек мен білемін деп айтып беріп отқанда Чун ішті аралап шығады. Барлық жағдайдың барын байқаймыз. Ал күйеуі несие алып, одан
алудан құтыла алмағаннан кейін осында қашып келгенін ешкімге айтпаңыз деп ақша ұсынып, аптасына бір рет шкафқасына тамақ қалдырсаңыз болады деп өтінеді. Келіспей полицияға қоңырау шаламын деп қорқытып жатқанда, Киджондардың аяғы тайып кетіп, бәрі баспалдақтан құлап, ауырсынып қалады. Мункван оларды танып, таңданып видеоға түсіріп алады. Бәрін түсінгенде, сендер алаяқ отбасысыңдар ма дейді. Олар сөйлесейік деп келіспек болғанда, ол видеоны көрсетіп, ханымға жіберемін деп қорқытып, жоғары көтеріле бастайды. Сөйтіп Мункван күйеуінің арқасына массаж жасап отырып, Киджондарды видеоны жібереміз деп қорқытып, қалаған нәрселерін істетіп қояды. Барлық жерді шашып тастапсыңдар дегендей, біз болса былай демалатын едік деп айтып, естеріне түсіріп тұрғанда, Кивулар оларға тап беріп, барлығы телефонға жармаса кетеді. Киджон тез тоңазытқыштағы шабдалын алып кеп, оның бетіне шашады. Солай арпалысып жатқанда үйдің телефоны шырылдап, бәрі тынышталып қалады. Тұтқаны алса ханым екен. Олар қайтып келе жатқанын және Дасонгтың жақсы көретін тағамын дайындап жатсыз ба деп 8 минутта болатынын айтып тұтқан қояды. Тездетіп суды толтырып әзірлеуге кіріседі. Мункван мен күйеуін қайтадан жертөлеге тасиды. Ал Киджон үстел үстін жинастырып жатады. Аллергиядан талып қалған Мункванды кіргізіп шыққан Кивуға Киджон Даяның күнделігін оған лақтырып жинап отырады. Киву тез жоғары көтерілгенде пактар да келіп қалады. Үстел үстін тез еденге қарай сүртіп астына кіріп кетеді. Содан барлығы келгенде Чун тамақ деп қарсы алады. Ал Киву Даяның бөлмесіне күнделігін салып керует астына жатады. Мына жақта әкелері есін жиған Мункванмен алысып, ол ысытылып шығып ханым деп айқайлап жоғары көтеріледі. Оны естіген Чун шығатын кезде ханымға білдірмей теуіп жібереді. Домалап басымен ұрылып тоқтайды. Ким оны жай төменге сүйрейді. Шкафты жабатын тетікті байқап, оны бұрап жаба бастайды. Ол кезде Мункванның жолдасы айқайлап тұрады. Келсе Пак Мырза деп қабырғадағы шамның батырмасын басып өшіріп жағып белгі береді. Яғни Морза әліппесі. Оны Дасонг түсінуі керек деп басымен өшіріп қосып жатады. Ал ханым шамның өшіп жанып жатқанын көріп, сенсор істемей қалды ма деп түсінбей отырады. Ештеңе білмейтін ханым Дасонг жайлы айтып, оның денсаулығы аса жақсы емес. Ол бірінші сыныпта үйде аруақты көрді деп айтып береді. Олардың әңгімесін Киджон тыңдап жатады. Түнде тортты тоңазытқыштан алып жеп отқанда Мункванның күйеуі көрініпті. Соны аруақ деп шошып, судорога ұстап қалған екен. Ал мына жақта Ким еркекті скотчпен орап тастап, бұл жерде қалай өмір сүрдің деп таңданысын айтқанда, оның бұл жерге үйреніп қалғаны сонша осында туылғандаймын дейді. Ким аузын шұлықпен байлап, әйеліне де байламақ болғанда, басындағы қанды байқайды, бірақ тірі болады. Ал Даяның керуетінің астында ит қыңсылағандай отқанын Дая көрсе, Киву болса итке кет деп жатады. Не болды деп итін алып, астын қатты ашпай, ештеңе байқамай кетіп қалады. Ким есікті ашып, тетікті жұлып ап, шкафты итеріп жаба бастайды. Киву да бөлмеден шығып, абайлап төмен түседі. Ким де шығып, аналар тез болыңдар деп Киджонды шығаратын кезде, Дасонг ойын палаткасын көтеріп шығып қалғанда, тездетіп үшеуі үстел астына тығылады. Бала жаңбырға қарамай сыртқа палаткасын қорып, ішіне жайғасады. Әкесімен рация арқылы ойнайтын ол, бұл жолда әкесі рациямен іштемін деп киімдер тығылып отқан үстел жаққа сөйлеп кеп отырады. Содан баласы көрініп тұрады деп, осында ұйықтай салайық деп екеуі жайғаспақ болғанда, күйеуі иісті сезіп, киімнің үстіндегі иіс қайдан шығып жатыр дейді. Оның үстіндегі шығатын иісті неге ұқсайды деп түсіндіре алмай, метрода жүретіндердің де үстерінен иіс шығады деп жатқанда, киім үстін иіскеп көріп біртүрлі болып жатады. Екеуі ұйықтап қалғанда ақырындап шыға бастайды. Балалары шығып, киім сырғып жылжиды. Сонда Дасонг шамын түсіріп, рацияға сөйлей кетеді. Киім қозғалмай қалып, жарықтан көрінбейді. Ұйықтай алмай жатырмын деген Дасонгқа үйге кір деп жатады. Киім ары қарай жаймен сырғып кетеді. Үшеуі гаражға кеп, есікті ашып, тез қашып жөнеледі. Жауын астымен біраз жүріп кеп, Киджон кейін не істейміз деп уайымдағанда, әкелері бізден басқа не болғанын ешкім білмейді. Өз жоспарым бар деп үйлеріне қарай аттанады. Қатты жаңбырдан су таси бастап, көшелерін су алып жатқанын көреді. Адамдар тыпырлап жүреді. Үйлерінің терезелерін ашық қалдырған олар ішке кірсе, су жиналып, канализацияда суға толып атқылайды. Киімдер керек-ау деген заттарын жинап алады. Мункван есін жиып, басым айналып жатыр деп құса кетеді. Құлап басым шайқалған секілді деп, ол мені итеріп жіберді. Есіңде сақта, Чун Суук деп әлсіреп бара жатып, әйелдің атын атайды. Күйеуі ыңырсып отырады. Зардап шеккендерді спорт залға орналастырғанын көреміз. Баласы әкесінен істеймін деген жоспарын сұрайды. Ол болса ешқандай жоспар жоқ, ештеңені жоспарламау керек. Жоспарласаң өмір саған зиянын тигізеді. Сондықтан ешқандай жоспар болмаса, ештеңе ыдырамайды дейді. Ертесіне оянып, Дасонг жаққа барса, ол ұйықтап жатқанын көреді. Содан Джессика деп қоңырау соғып, Дасонгтың туған күнін аяқ асты атап өтетін болдық деп қонаққа шақырады. Дая Кевинді де шақырайық деп келіседі. Азық-түліктерді алып келу үшін
тиімді шақыртыпты. Спортзалда халыққа көмек келгенін көреміз. Кейін чунға жертөледе 10 үстел бар. Соларды шығарып, ауласына орналастыруын түсіндіріп, кеммен дүкенде азық-түліктерін алып, басқа қонақтарды да шақырып жүреді. Қонақтары келіп, үстелдерді жайып, мейрамдатып отырады. Ал Киву дая екеуі сырттарынан қарап тұрып, жігіт олар қандай әдемі. Мен бұл өмірге жазыла аламын ба деп сұраса, дая иә деп басын изейді. Бір түрлі боп жүрген Киву мен төменге түсуім керек деп сөмкесінен тасты алып шығады. Ал мына жақта Ким мен бастығы екеуі Дасонг жақсы көретін үндістер секілді киініп, қонақтар алдында қойылым жасамақшы болады. Бұлай істейміз деп Кимге түсіндіріп тұрады. Ханым Киджонға тортты алып шығыңызшы деп өтінеді. Ал Киву тасты алып төменге түсіп, Мунгван секілді шкафты итеріп ашып, ішке қобалжып ақырын келе жатады. Жақындағанда уайымдағаннан қолындағы тасын түсіріп алады. Ақырын басын шығарып айналасына қарап, Мунгванды байқап, бәрі жақсы ма деп жақындап жатқанда, Киву оның мойнына жіпті салып тартып, байлап қойған темірді құбыр арасына шыға алмайтындай қыстырады. Тасты алып ұрмақ болғанда Киву құтылып шығып қаша кетеді. Темірді сықырлатып жоғары жеткенде оны ұстап қалып таспен ұрады. Сыртта әндетіп тойлатып жатады. Есікті жауып баланың басынан тағы ұрып төбеге көтеріледі. Асханадан пышақты суырып сыртқа шықпақ болғанда Дая Кевин деп баланы іздеп түседі. Бәрі тортқа қарап тұрғанда пышақпен Киджонға қарай жүгіріп кеп кеудесіне сұғып алады. Дасонг еркекті қайта көріп талып қалып барлығы тыпырлап айқайлап оны тоқтатпақ болады. Пышақпен сермеп қайтарып тұрады. Дасонгты әкесі көтеріп кетсе Чун балтымен жүгіріп арпалыса кетеді. Қиналып жатқан Киджонға әкесі келіп жан-жағына қарап шетте Дая Кивуды арқалап бара жатқанын байқап жаман боп қалады. Талып қалған Дасонгты ауруханаға апармақ боп кимнен кілтті сұрап ол лақтырғанда арпалысып жатқан Чундардың астында қалады. Чун оны кәуап темірімен бүйірінен тығып құтылады. Тездетіп қызына келеді. Бастығы кілтті алатын кезде сасқан иістен жиіркенгенде өзі туралы осылай айтқан есіне түскен Ким намыстанып бір жағынан ашуланып пышақпен бастығын ұрып өлтіреді. Ханымды есінен танып Ким айналасына қарап не істеп қойдым дегендей отбасын тастап қашып жөнеледі. Кейін ауруханада Кивудың тірі қалғанын көреміз. Тергеуші сотта сізге адвокат береді деп жатқанда тоқтаусыз жынды секілді күліп жатады. Дәрігер миына ота жасалғаннан соң күле береді дейді. Сонымен сауығып жазылса да күлкіден айырыла алмаған ол анасы екеуін шартты түрде соттаған кезде де тіпті Киджунның өлгенін көрсе де жүзінен күлкі кетпейді. Үйлеріне қайта қоныстанып әкелері жайлы жаңалықты естіп езуі жиырылады. Ол жаңалықта Кимді әлі таппағаны жайлы хабар таратып жатады. Олар әкелерінің қайда жоғалып кеткенін білмейді. Уақыт өте шу басылып тау басына шығып жүрген Киву үйге дүрбімен қарап жүреді. Ол күні ұзағырақ қалып шамның өшіп жанып жатқанын байқап Морзе әліппесі екенін түсініп оны телефонға аудио қылып жазып алып кейін дәптерге түсіреді. Сөйтсе әкесі оған хат қалдырды. Ол бункерде екенін көреміз. Сол күні қашып шыққанда бункерге кету керектігін түсінген ол тез үйге кіріп абайлап жертөлеге түсіп өзі тығып қойған тетігімен есікті жауыпты. Кейін жалғыздықта өмір сүріп қанды оқиға болған үйді агенттер ұзақ уақыт бойы сата алмағанын Мунгванды аулаға жерлегенін айтады. Сонымен үй сатушы агенттер Кореяға келген шетелдік немістердің миын ашытып үйді сатыпты. Үйлерінде жоқ кезде тоңазытқыштан тағамдарын алып жүреді. Осы жазған хатын Ким күнде шамды өшіріп жағып үмітін үзбей бір күні оқып қалар деп белгі беріп жүр екен. Баласы жүгіріп кеп әкесіне мен жоспар құрдым деп хат жаза бастайды. Бала өз жағдайын жасап байып сол үйді өзі сатып алады. Көшіп келіп аулаға қарап тұрғанда әкесі көтеріліп шығады. Баласымен құшақтасады. Бұл шынайы емес, баланың ойлаған жоспар екен. Осыған дейін өзіңді сақта деп бала хатты жертөледегі үйде оқып отырып фильм аяқталады. Паразиттер секілді жұмыстан бәрін құртып өздері орналасып біреудің арқасында өмір сүреміз деп өзгенің де өздерінің де өмірлерін құртады. Егер кино ұнаған болса лайк басып арнама тіркеле кетіңіз. Келесі кездескенше.